жұртта қалған жалғыз жанұя шығыстың Риддер деген шаһарындағы 5 қабатты тұрғын үйді 17 жылдан бері бір отбасы ғана тұрып жатыр. Себебін мен Берік Көшербай біліп қайттым. Әйел қорлық, бала зорлық көрмесін. Елімізде ажырасу оқиғалары көбейіп кеткен. Нью-Йорк тұрғыны отандасымызға жоғалтып алған 10 мың долларын қайтарып берді. Қазақ қызы Жансая Әбдімәлік 20 жасқа дейінгі шахматшылардың әлемдік тізімінде көш басында. Ассалому алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна журналистері 11 қаңтар жұма ақпаратын назарларыңызға ұсынады. Студияда жұмыс істейтін мен Данияр Меңілбеков. Хабарымызды ресми ақпаратпен бастаймыз. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада мемлекет және қоғам қайраткері көрнекті ғалым Мырзатай Жолдасбековты қабылдады. Кездесу барысында рухани жаңғыру бағдарламасын іске асырудың өзекті мәселелері талқыланды. Мырзатай Жолдасбеков елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында көтерілген басты бағыттар аясында атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде әңгімеледі. Сырдың бойында туған бүкіл оғыз қыпшаққа ортақ біздің Қорқыт бабамыз. Қорқыт бабадан қалған ғажап кітап бар. Оның бір нұсқасы Ватикан кітапханасында. Ол оғыз тіліндегі нұсқасы. Бір нұсқасы қыпшақ тіліндегі нұсқасы Дрезденнің кітапханасында сақтаулы тұр. Сол Дрезденде сақтаулы тұрған кітаптың түп нұсқасынан транскрипциясын жасап, мен қазір сол еңбекті қазақшалап жатырмын. Осыны шығару туралы дәңгіме жасадық. Сосын мен мына өнер университетінде қазақ өнерінің антологиясын жасап жатыр едім. Оны оқысы қолдады. Еуропалық сарапшыларда жусан операциясының сәтті аяқталғанын қызу талқылап жатыр. Қауіпті аймақтан азаматтарын құтқарып, аман есен елге жеткізу нағыз ерлік дейді Еуропарламент депутаты Андрей Мамыкин. Сирияда бір емес бірнеше мәрте болған депутат қақтығыс аймағында мұндай гуманитарлық операцияны жүргізу оңай еместігін мойындайды. Бірақ қазақ үкіметі ел азаматтары үшін тәуекелге бел буып, мамандардың кәсіби шеберлігінің арқасында мақсатына қол жеткізді дейді Андрей Мамыкин. Как сказал президент Назарбаев. Президент Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, адам өмірінен артық ештеңе жоқ. Осы басты құндылық деген президенттеріңіз әлемнің қай түкпірінде болса да мемлекет Қазақстан азаматының қауіпсіздігі үшін, әрі оның елге оралу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды деп айтқаны қатты ұнады. Қарулы күштердің тұтқынынан ана мен баланы, ер азаматтарды құтқару үшін әскерилер, құқық қорғаушылар, дипломаттар мен арнайы қызмет өкілдері қанша ұйқысыз түндер өткізді. Өте қауіпті операцияны сәтті аяқтаумен барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Бұл үлкен жетістік. Я считаю, что безусловно это. Бұл гуманитарлық шараны әрине жетістікке балаймын. Себебі Сирияда түрлі жағдайларға байланысты жүрген азаматтар еліне қайтуы керек. Дегенмен отанына оралған әрбір азаматтың оқиғасын жіті зерттеу қажет деп ойлаймын. Себебі оның ішінде алдаумен арбауға түсіп кездейсоқ барған жандарда, сонымен бірге Сирияда соғыс болып жатқан біле тұра белгілі мақсатпен арнайы барған адамдарда болуы мүмкін. Сондықтан құқық қорғау органдары оған өз бағасын береді деп ойлаймын. Бұл елдің қауіпсіздігі үшін қажет қадамның бірі. Еліміздің азаматтарын 8 жылдан бері азаматтық соғыс өртіне оранған Сириядан эвакуациялау жөндегі жусан операциясы ізгілікпен елдіктің нышаны ретінде бағалануда. Осы гуманитарлық шараның өткізілу барысы және нәтижесі туралы эксклюзивтік кадрлар пайдаланылған арнайы сюжетті алдағы жексенбіде, яғни 13 қаңтарда сағат 20:00-де ұлттық арнамыздың апта сараптамалық бағдарламасынан көре аласыздар. Бұған дейін бір-бірінен 10 шақты метр жерде ғана орналасқан дәріханаларда әр түрлі бағамен сатылып келген дәрі-дәрмек бағасы биылдан бастап реттелетіні сан мәрте айтылды. Ал оған қалай қол жеткізілмек? Мәселен, дәрінің өзіндік құны неғұрлым төмен болса, оған қосылатын үстемесі жоғары болып, 68%-ға дейін жетуі мүмкін. Ал препарат қымбат болса, үстемесі керісінше аз болмақ. Ең көбі 3%. Айталық көтерме саудада 350 теңгенің дәрісі дәріханаларда әлдеқайда қымбатырақ сатылады. Ал өзіндік құны жоғары 200 мың теңгенің препаратына қосылатын үстеме аз болады. Мұндай өзгерістер қымбат дәрі-дәрмектер қол жетімді болуы және барлық дәріханалардағы баға саясатын денсаулық сақтау министрлігі реттеп отыру үшін енгізіліп жатыр. Жаңа заңға елбасы желтоқсанның 28-інде қол қойған еді. Енді ол 3 айдан соң,
яғни наурыздың соңында күшіне енеді. Соған сәйкес Денсаулық сақтау министрлігі қазір тиісті әдістемелерді әзірлеп жатыр, ал науқастарды тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету үшін ел бойынша медициналық ұйымдарға 203,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Биыл тегін препараттардың тізімі кеңейтіліп, жаңа дәрі-дәрмектер қосылған. Бұйрық бойынша 47 назология бойынша 421 дәрі-дәрмекпен тегін түрде науқастар қамтамасыз етіледі. Бұл жылы соған қосымша модерл деңгейде туберкулезде антибиотика резистентный формулары бар. Сол дәрі-дәрмек үшін қосымша 3 жаңадан даярланған жаңа оригиналдық препарат қосылды. Және антиретровирусный терапия дейді, яғни АХДЖ ауруы бар науқастарға қосымша көп компоненті жаңадан даярланған дәрі-дәрмекті қосылды. Соңғы бір апта ішінде ұлттық арнамыздың ақпарат бағдарламасында бірнеше мәрте көтерілген Павлодардағы көмір мәселесі шешілді. Бүгін облыстық әкімшілікте жүк тасымалдаушылар мен транспорттық бақылау инспекциясы және жергілікті полиция қызметінің қатысуымен арнайы жиын өтті. Онда тараптар кеніштерден көмірді шығарып, оны тұтынушыға жеткізуге дейінгі барлық мәселелерді талқылады. Заңға сәйкес көмірді көлікке сыйғанша тиеп алуға болады. Ол үшін транспорттық бақылау инспекциясынан 6 ай мерзімге берілетін арнайы рұқсат анықтамасын сатып алу қажет. Одан кейінгі талап жолда көмір шашылып апатты жағдай тудырмау үшін көлікте жабынды болу керек. Ең бастысы жүк таситын автокөлік техникалық талаптарға сай болғаны абзал. Сонда полиция және басқа да құзырлы органдар тарапынан жүк тасымалдаушыларға ешқандай кедергі болмайды. 12 000 тонн есть наличие. Бізде 12 000 тонна көмір қоры дайын тұр. Майкөбе кеніші темір жол арқылы тасымалданатын көмірдің бағасын арзандатты. Тоннасын 6260 теңгеден артып алуға болады. Темір жол тұйықтамасындағы базаға да келінді. Ол жерде көмірдің тоннасы 8500-9500 теңгеден. Сондықтан тасымалдаушыларға Майкөбеге барып, тәуліктеп кезекте тұру қажет емес. Өзге де өңірлерден келген ақпарат. Жұртта қалған жалғыз отбасы. Шығыс Қазақстан облысының Риддер қаласында бір отбасы 20 жылға уақыт көпқабатты тұрғын үйде жалғыз өзі тұрып жатыр. Бес қабатты баспанадан жұрт әлде қашан көшіп кеткен, шағын шаһарда құрылысы толық бітпеген үйді паналағандарда жоқ емес. Жалпы халқының саны 60 мыңға жуық қалада қаңырап бос қалған бірнеше ғимарат бар. Тілшіміз Берік Көшербайдың осы Риддерге барып әзірлеген бейнематериалын көрейік. Іргетасы 90-шы жылдардың басында қаланған 5 қабатты үйдің бір бөлігі со қалпы салынбай қалған. Бірақ бұған қарамастан 152 пәтерге жұрт кіріп алған. Содан бері құрылыстың біткенін күтіп жүрген тұрғындардың енді үміті үзіле бастады. Әрі балалардың қауіпсіздігіне алаңдайды. Жоғары кластың балалары, орта кластың балалары келіп ойнайды. Этаждан этажға жүгіріп шығады, қабаттан қабатқа. Біз содан қорқамыз, олар құлақ кете ме, сындырып ала ма денесін аяғын, мертігіп қалады. Қалама деп қорқамыз. Мына астын қабаттан ар қарай өте шығады, ар жағынан бер қарай өте шығады жүрген кісілер. Енді одан кейін сасық іс жазда шығып тұрады. Тұрғын үйдің салынбай қалған бөлігін кезінде бір кәсіпкер сатып алған. Сондықтан жергілікті биліктің жеке меншік нысанда шаруасы жоқ. Риддер қаласында қаңырап бос қалған тағы бір 5 қабатты ғимарат бар. Бұл бұрынғы ет комбинатының жатақханасы. Ең қызығы мұнда әлі күнге дейін 4 бөлмелі пәтерде адамдар тұрып жатыр. Ивановтар отбасының бұл жерде жалғыз қалғанына 17 жылдан асыпты. Ивановтардың жұртта жалғыз қалғаны болмаса, үйі ел қатарлы орталық жылуға қосылған, суы мен жарығы, интернеті бар. Все знают, что здесь живут одни Ивановы. Мұнда Ивановтар отбасы тұратынын бәрі біледі. Қаламыз кішкентай ғой, адамдар бір-бірін жақсы таниды. Кейде қаланың орталығынан таксимен келгенде қайда апару керек деп сұрайды. Замык Ив деп әзілдеймін. Сосын Қарағанды көшесіндегі үй деп айта бастасам бірден түсінеді. Көпқабатты тұрғын үйдегі 42 пәтердің 32-сі иесіз деп танылып, қаланың коммуналдық балансына өткен. Ал қалған 10 пәтердің құжат бойынша иесі бар. Тұрғын үй саласына жауапты мамандар қаңырап тұрған ғимаратты қалпына келтіру үшін кәсіпкерлерге қолқа салған, бірақ одан түк шықпапты. Енді техникалық жағдайын тексеруге бюджеттен ақша бөлмек. Инструментальный обследование жасағаннан кейін бізде результат болғаннан кейін, скорее всего, біз аварийны признавать етіп, жазға таман үйді сносить етеміз да, и оның орнына басқа бірдеме жерін босатып, бірдеме строительный объектке арнаймыз. Тұрғын үй апатты деп танылса, пәтер иелері баспана кезегіне тұрады. Ал Татьяна Иванова болса,
талай қуанышты күндер өткен үйдің қайтадан құтты мекенге айналғанын көргісі келеді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бұл еліміздің шығысындағы жағдай болса, халқы тығыз орналасқан өңірлерде, әсіресе ірі қалалар мен олардың маңайларында үйлер жоқтар, керісінше саяжайларды паналайтыны белгілі. Осы орайда Алматы облысының Іле ауданында аумағы ауқымды жерді алып жатқан саяжайдан дау шықты. Қытымыр қыстың дәл орта тұсында тұрғындар жарықсыз, ауыз сусыз қалды. Себебі Балтакөл серіктестігінің басшылығы қарызын төлемегендердің жарығын қиып тастау туралы шешім қабылдапты. Даудың басы осы серіктестікке мүшелікке мәжбүрлеп кіргізуден басталған. Ал аудандық әкімдіктің өкілдері бұл түйткілді 10 жылдан бері бір жақты етуге қауқарсыз. Тараптардың тартысын Алматыдағы тілшіміз Нұрлан Асқарұлы талдап көрді. Бұл айқайшуды көпшілік ұялы телефонға түсіріп алған. Тұрғындардың сөзінше Балтакөл саяжайын Балтакөл атауына өзгертіп, оны менің жеке меншігім деп жүрген зейнеткер өзі құрған серіктестікке кірмегендерді жарықсыз қалдырған. Мына жеріміздің құжаттарын Ерсайын Ерғожа деген адам заңды түрде күшін жойып жібердім дейді. Олар бізге бірінші рет емес, екінші рет емес. Олар бізге мен көшіп келгелі 8 жыл болды. Осы 8 жылдан бері менің электр жарығымды кесіп келеді. 150 мың теңге беріп, менің мүшелігіме өтсеңдер ғана мен сендерді тыныш қоямын дейді. Ауыз судан тарығып, жарығы қиылған тұрғындар біртіндеп үйлерін сатуға қойған. Себебі жарыққа ақшаларын уақытылы төлегенмен көрген күндері осы. Серіктестікке кірмеген тұрғындар жарыққа мүлдем қарызы болмаса да қараңғыда отыруға мәжбүр. Оларға свет қосылмайды қайқа бірсе да. Тек мүше боп кіру. Арызжазат болды, проблема шешіледі. Бірақ мәселе, арызжазат мен кірем дейді. Ақша мәселесі ол екінші мәселе. Ал жергілікті әкімдіктің басшылығы мәселенің мән-жайына қанықпыз. Барлығын заң шеңберінде саяжайлардың пайдасына шешіп береміз деп уәде берді. Ерғожа Ерсайдың арызы бойынша ол өзіне иемденгісі келіп отыр аудан әкімінің қаулысымен. Бірақ біз ондағы жол бермейміз. Ол енді екі бау-бақша саяжайдың дүниесі болып қалады. Бірақ біз халыққа светті береміз. Әділдік іздеп табандарынан тозған әлеумет енді кімнен араша сұрарын білмейді ал. Себебі 10 жылдан бері атқарушы биліктегілер жағдайды білсе де қамсыз отыр. Тек тілшілерді шақырған соң амалсыз уәде берді дейді олар. Сондықтан жұрт күрмеулі мәселенің түйіні тағы да тарқатылмай қалама деп алаңдап отыр. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматы облысының саяжай халқы жарыққа жармай отырса, Түркістан облысының Сарыағаш ауданында 6 ауылдың электр желілері тұтастай жаңартылды. Елді мекендердегі түрлі кернеудегі ұзындығы 400-ден аша шақырым болатын электр сымы тартылған. Көшелерге 51 трансформатор орнатылды. Соның арқасында енді бұл елді мекендер жарықтың жиі сөніп қалуы мен сымдардың тұйықталуынан болатын қатерлерден құтылды. Жалпы соңғы 3 жылдың ішінде аудан бойынша 47 елді мекеннің электр желілері жаңартылған. Бұл жұмыстарға облыстың қазынасынан 4 миллиард 200 миллион теңгедей қаржы жұмсалды. Соның арқасында аймақ тұрғындарының 80% бүгінгі таңда жаңартылған желімен өздіксіз электр қуатын тұтынып отыр. Биыл жоспар бойынша жылдың соңына дейін тағы да 7 ауылдың шіріп қисайған бағаналары, үзілі-үзілі жамау болған сымдары мен алқам-салқам болған трансформаторлары жаңартылды. Ал қазір хабарымыздан әрі қарай көретін кейбір ақпаратқа шолу жасап өтейік. Әйел қорлық, бала зорлық көрмесін. Елімізде ажырасу оқиғалары көбейіп кеткен. Нью-Йорк тұрғыны отандасымызға жоғалтып алған 10 мың долларын қайтарып берді. Қазақ қызы Жансая Әбдімәлік 20 жасқа дейінгі шахматшылардың әлемдік тізімінде көш басында. Енді бәрін рет-ретмен баяндайық. Қазақстанда ажырасу оқиғалары азаймай тұр. Отбасын құрған әрбір үшінші тіпті екінші некенің соңы сәтсіз аяқталып жатыр. Соның салдарына мыңдаған бала тірі жетім атануда. Бұған себеп не? Алдын алу жолдары бар ма және олар қандай? Тілшіміз зерделеп көрді.
Түрінде есімінде жасырған кейіпкер екі баланың анасы. Олы да, қызы да бар, бірақ отбасында береке жоқ. 9 жыл отасқан күйеу екі күннің бірінде ашы суға тойып келіп, балаларының көзінше еш себепсіз таяқтың астына алады екен. Шарасыз әйел ажырасудан басқа амалым қалмады дейді. Меня избил муж. Мені күйеуім күндер ат, ал өзі басқа біреуге кетіп қалды. Бұл бірінші емес, 7 жыл бойы қайталанып келе жатқан әдеті. Менің шыдамым таусылды. Ұрыс керісті күнде көрген балаларының психологиясы да бұзылып жатыр. Сол себептен ажырасамын. Ал мына павлодарлық келіншек 4 баласымен аналар үйін жағалап жүр. Кенжесі 1 жасқа да толмаған. Айтуынша күйеуі күн көрсетпейді. Баратын жерім жоқ. Жолдасым осы шет, арақ шет. Содан да болмай мені ұрды, балаларды тиісті. Қорқытты балаларды, сосын осылай біз одан қашып кетіп осында келдік. Мұндай оқиғалар елімізде өте көп. 2015 жылы 148 мың жұп тіркелсе, олардың 53 мыңы көп ұзамай некелерін бұзған. Ал ең қорқыныштысы, 4 жыл бұрын әрбір үшінші жұптың некесі сәтсіз аяқталса, қазір әрбір екінші отбасының шаңырағы шайқалуда. Әсіресе Қазақстанның солтүстік өңірлерінде мәселе өзекті. Павлодар облысы көш бастап тұр. Қостанай, солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарында да жастардың отбасылық жауапкершілігі төмен. Шығыс Қазақстан, Қарағанды, батыс Қазақстан аймақтарында да ажырасу көп. Біріншіден тұрғын үймен қамтамасыз сету мәселесі, екіншіден бұл ақшалай табыс көрсеткішінің дәрежесін есептеуге болады. Үшіншіден бұл отбасылардың алдын ала отбасылық өмірге кешенді дайындық екендіктерін көрсетеді. Осындай сылтаулармен мыңдаған баланың тағдыры таразыға түсуде. Түптеп келгенде мәселенің ушығуына тал бесіктен басталатын тәрбиенің осалдығы себеп дейді мамандар. Ал заңдық тұрғыда некені сақтап қалудың тетіктері жетілдіріліп жатыр. Қазір елде отбасылық сот деген пилоттық жоба басталды. Бастама ажырасуға келген жастарды райынан қайтаруға бағытталған. Бітімгершілік келісім арқылы медиация мен татуластыру мәселесін қарауда, яғни судья істі қабылдап алғанда оған тез ажырасып, ажырасуға жағдай жасамай, жаңағы психологтың, әлеуметтік маманның барлық көмегін көрсетіп, семьямен жұмыс істеу, отбасыны сүйемелдеп, оған көмектесу керек. Қалай дегенмен ажырасу абырой емес, мемлекет үшін қауіпті індет. Отан отбасынан басталатынын ескерсек, шаңырақтың шайқалмауына қоғам болып үлес қосқан абзал. Мамандардың ортақ ойы осындай. Асима Нұрбайқызы, Болат Аманбаев, Айдын Нұрғалиев, ұлттық арна. Иә, отбасылық институттың құлдырауы әлемді көрдіс десек, бүгінде сол келеңсіз жағдай елімізге де тән. Сөйтіп ажырасудың салдарын толық емес некеде тәрбиеленіп жатқан ұрпақ көріп отыр. Мамандар осындай жарты отбасыларда өскен ұрпақ жасқаншақ болып өсетіндігін айтады. Бұл орайда ажырасып кеткен тараппен және балалармен жұмыс істейтін психологтардың рөлі маңызды. Қазір айырылысқан жұптардың арасында бір-біріне балаларын көрсетпеу оқиғалары да көбейген. Ал заңда күйеуі мен әйелінің неке бұзылғаннан кейінгі нақты ережелері көрсетілмеген. Осыған орай Астанадағы Қазақстан әйелдері қауымдастығы қоғамдық бірлестігі сарапшы психологтар заңгерлермен бірлесіп, ажырасу кезіндегі әлеуметтік психологиялық зерттеулерге өзгерістер енгізуді ұсынып отыр. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде 500 000 сәби тірі жетім атанып отыр. Сот шешіміне қарамастан әкелердің 30% балалармен қарым-қатынас жасау мүмкіндігінен айырылған. Ал жаңа ереже оларға баласымен айлап кездесуге мүмкіндік береді. Жазғы демалыс кезеңінде әкесі мысалға бір ай көлемінде баласымен бірге қыдыруға, бірге өмір сүруге құқысы бар. Ереже бойынша 3 ай жазғы демалыс уақытында 1 ай, 1,5 ай, яғни тең 50% құқысы бар. Жаңа ереже бойынша ажырасу кезінде психологтардың рөлі зор болмақ. Олар баланың эмоциялық қалпын, ата-анасының тәрбиелеу тәсілімен психологиялық ерекшеліктеріне сараптама жүргізеді. Бұрын мысалға әр психологта таңдау еркі өзінде болатын. Қай әдістемен аламын, оны қанша бетке жазамын, ол менің еркімде болатын. Енді мына құжат аясында нақты тесттер белгіленген, әр жас кезеңіне белгіленген, және қаншалықты сараптама, қандай болу керек. Сондай ақ баланың таңдау жасауына да шектеу қойылмақ. Вообще мнение ребенка, оно, как вам сказать, оно не всегда постоянно. Ребенок может лгать. Баланың шешімі үнемі тұрақты емес. Ол кейде өтірік айтады. Анасы баласын үйрету мүмкін. Сол себепті әлеуметтік психологиялық зерттеу сотқа нақты әрі дұрыс шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Возможность суду принять правильное решение. Мамандар жаңа ережелердің әр тетігін тәптіштеп талқылады. Енді оны құзырлы мекемелерге ұсынады. Олар мақұлдаса, алдағы уақытта тиісті заңға өзгерістер енуі де мүмкін. Сәуле Алдамұратқызы, Сапарахын Қалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
ажырасу балалардың толық емес отбасында тәрбиеленуі және оның салдарын айта отырып, әкесіз де, шешесіз де өсіп жатқан жетімдер бар екенін ұмытпауымыз керек. Өкінішке орай олар мыңдап саналады. Қостанайда сондай жетімдер үйінің 10 түлегі бір бөлмелі пәтерде тұрып жатыр. Олардың кейбіреуі отбасылы балалары бар. Өздерінің айтуынша кәмелеттік жасқа толған күннен бастап барлығы далада қалған. Баспана кезегінде тұрғанымен оның жылжитын түрі көрінбейді. Жанашыры жоқ жастардың басындағы қиын жағдайдан билікте хабардар. Тілші бейне материалы. Нас просто выставили вот так 17-го лицея вокруг, вот, вот так посередине склумбы. Это не наши проблемы, сказала. Идите куда хотите. Николай Жиделев дәнекерлеу шоу жұмыс істейді. Отбасы балалары бар. Сөйте отыра 10 адамды 20 шаршы метрлік бір бөлмелі жалдамалы пәтеріне паналатып отыр. 2013 жылы үйдің кезегіне тұрған табыс табу мақсатымен Шымкент қаласына кетіп, 2015 жылы қайта оралғанында кезекте мүлде шығарып тастағанын бірақ біліпті. И вот меня пошел в 2016 году, я пошел, встал на очередь. 2016 жылы үйдің кезегіне қайта тұрдым. 1710-шы болып тіркелдім. Егер бұрынғы тізімнен шығармаса, мүмкін кезегім келіп қалар ма еді. Басқаларда да осындай жағдай. Бір танысым 312-ші болып тұрып, 412-ден бірақ шығыпты. Мұның бәрі лауазымды тұлғалардың өз жұмысына жауапсыздығынан деп ойлаймын. Это наша вина, это не наша вина. Николайдың үйін паналап жүргендердің бірі Әсем Шампейісова. Ол да ересек өмірге қадам басқанда далада қалғандардың бірі. Кейін тұрмысқа шыққанмен дәмдүздары жараспай ажырасып кеткен. Қазір мектепте жұмыс істейді, бірақ тапқан ақшасы баспана сатып алмақ түгілі жалдауға да жетпейді. Амалсыз екі баласын уақытша оқшаулау орталығына тапсырған. Мені кеше азаматтар, если 5 күннен кейін, егер де 5 күннен алмасаңыз 15-ші қаңтарда, онда біз сіздің ана құқығын айырамыз деді. Сізге уақыт береміз 5 күн, міне уже 4 күн қалды. Панасыз жастардың басындағы бұл ауыр халмен білім басқармасындағы жиында шенеуніктер мен қоғамдық ұйым өкілдері де танысты. Қолдан келгенше көмек көрсететіндерін айтты. Қобыланды Батыр даңғылындағы үйдің жоғарғы қабаты әкімшіліктің иелігінде. Біз онда апатты үйлердің тұрғындарын қоныстандырдық. Қазір бос тұрған 5-6 бөлме бар. Бұл азаматтарға сол бөлмелерді уақытша бере аламыз. Білім департаменті келтірген дерекке сәйкес, тек өткен жылы жетімдер үйінің 90 түлегіне пәтер беріліпті. Бүгінде облыс орталығында 11800 адам кезекте тұрса, соның 2000-нан астамы жетімдер үйінің түлектері. Олар қазір қай жерден пана тауып, қалай күн өтіп жүр? Бұл сауал жауапсыз қалды. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Ал енді жаһан жаңалықтарын шолып өтейік. Қытайдың Чанъе 4 зонды айдың көлеңкелі жағымен қонушы аппараттың және ровердің суретін жерге жіберді. Бейжің бұл зымыранды ғарышқа 90 айында ұшырып, қаңтардың үшінде оның айдың шетіне сәтті қонғанын жариялаған еді. Айта кетсек, осы салада Қытай 2030 жылға дейін Ресей мен Америка Құрама Штаттарын басып озып, әлемнің негізгі ғарыштық державасына айналуды мақсат етіп отыр. Және де Бейжің келесі жылы өзінің ғарыш стансасын салуға кіріспек. Осы Қытайдың дәрігерлері жүрек соғысы 72 сағатқа тоқтап қалған әйелді құтқарды. Дәрігерлер мұны ғажайып жағдай деп сипаттап отыр. 26 жастағы азаматша Фуцзянь провинциясындағы госпитальге қаңтардың бірінде түскен екен. Оған миокардит деген диагноз қойылды. Сондықтан аурухана мамандары әйелді аман алып қалу үшін дем беретін аппаратпен бүйрек терапиясының көмегімен оның жүрек соғысын, өкпесі мен бүйрек қызметін қалпына келтіруге күш салған. Қаңтардың 6-сында пациенттің бойына қан жүгіре бастапты, ал арада 3 күн өткенде қан қысым мен тыныс алуы қалпына келген әйел есін ақыры жиып, өзін жақсы сезіне бастағандығын айтқан. Америка Құрама Штаттарының Висконсин штатында автобус жүргізушісі әйел көше кезген бүлдіршінді құтқарды. Бұл бала Милуоки қаласында табылып отыр. Ол күн суықта далада анасынан кетіп қалса керек. Ирена Ивик есімді жүргізушінің айтуынша, бүлдіршінің аяқ қолы әбден тоңып қалған екен. Ал жергілікті полицияның дерегінше, анасы психикалық ауруға шалдыққандықтан баласынан көз жазып қалған. Дегенмен Рейтер агенттігінің хабарлауынша, кішкентай қыз әкесінің қолына аман есен тапсырылды. 10,000 доллар тауып алсаңыз қайтер едіңіз? Өзгенің заты мен мүлкін иемденуді ар алдында күнә, ал заң алдында қылмыс деп білетін адал азаматтар әрине есіне қайтарып берер едік деп жауап беретіні анық. Осы орайда Нью-Йорк тұрғыны Ричард Таверна отандасымыз Ая Төлемағанбетованың жоғалтып алған осыншама көлемдегі ақшасын қайтарып беріпті. Бұл жөнінде Америка Құрама Штаттарының CBS Нью-Йорк телеарнасы хабарлады. Оқиғаның қалай болғанын бірге көрейік.
Айя Төлемегамбетова 10 000 долларға балаларына жаңа жылдық сыйлық сатып алуды жоспарлап ақша жинаған. Алайда ол сөмкесімен қоса тірнектеп жиған қаржысында метрополитенде ұмытып кетеді. Жерлесіміздің айтуынша ол күдерін үзіп жоғалған қаржымен қоштасып үлгерген. Ойламаған жерден оған Манхэттен тұрғыны Ричард Таверна хабарласып, жерлесімізге тиесілі 10 000 долларын бүгін қайтарып берген. Ричард Пейл ақ адал адам. Оның бұл әрекеті Құрама Штатта тұратын адамдар туралы пікірімді өзгертуіме әсер етті. Өз кезегінде жерлесіміз Ричардке алтын адамның мүсінін сыйлады. Алтын адам біздің елде адалдық пен әділеттіліктің нышаны ретінде ұлықталады. Адал, әділетті жан дүниесі таза азаматтар бізде де баршылық. Бұл сөзге Нұрболат есімді жігіттің әрекеті дәлел. Ол 500 000 астам теңгесі бар әмиянды Қарағанды көшесінен тауып алады. 500 мыңдай ақша ғой. Да, не жоқ, осы мынау несі бар, осы мен іздеп көреміз егесін. Қой, мүмкін қайтармайтын шығарсың десем, жоқ, қайтарам дейді енді. Иманды жігіт екен. Бұл қарағандылық арудың бір айлық жалақысымен қоса еңбек демалысына төленген қаржысы. Иман жүзді күлмесе тұра алмайтын Нұрболат ақшаның нақ иесін іздеп тапты. Ал ақшаға сатып алуға болмайтын асыл қасиет иесіне қазақстандықтар дән риза. Бұған желдегі жылы лебіздер де ек. Өзім алып қалатын болсам, ол өмір бақи жүрегімде қалып қалатын еді. Бір күнә сияқты өзімді бір күнәлі сезініп, сондай бір әсерде болатын. Сеншіге 50 000 берді. Түбі Тараздан тарайтын Нұрболат адалдық деген қасиеттің қазақ қоғамында әлі тірі екенін дәлелдеп берді. Ғабит Бөкенбай, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна. Елімізде 4 күннен соң ұлттық бірыңғай тестілеу басталады. Бұл сынақ өткен жылы шекті балды жинай алмаған, бірақ жоғары оқу орындарына түскендерге арналады. Егер осы жолы да ең төменгі балды жинай алмаса, олар оқудан шығарылады. Тестілеуге 11-ші және 12-ші сыныптың оқушылары да қатысады. Олар осы жолы алатын сертификаттарымен 42 айында оқуға түседі. Тек ақылы түрде. Ал грант конкурсына қатысу үшін маусым шілде айларында өтетін тестілеуден жоғары бал жинауы керек. Жалпы, биылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеу 4 рет өткізілетін болады. Енді түлектер наурыз айында да өз мүмкіндіктерін сынап көреді. Шілдедегі тестілеуге барғанға дейін 2 рет тапсырып қалады. Бұл балаға үлкен дайындық, мысалы үшін. Үлкен дайындық қой, бала 2 рет қанша. Ал бұрынғыда қандай, тек қана 1 рет тапсырып, бала жыл бойы саған бүйтіп жаңағы дайындалып, қысылып, не болар екен дегендей жағдайда келетін еді. Ал қазір бала 2 рет уже тапсырып келеді, шама шарқын біліп алады. Ұстаз мәртебесі туралы заңда балабақшадан бастап мектеп, колледж, университет қызметкерлеріне қатысты нормалар қамтылады. Мысалы, қазір басқа мамандық бойынша диплом алып, бірақ ұстаздық етіп жүргендер қайта даярлау курсынан өте алады. Сондай-ақ 1-ші және 4-ші сынып мұғалімдері дәптер тексерген үшін қазір 3000 теңгедей үстемақы төленсе, жаңа заң бойынша оны 10 000-нан жоғары ету ұсынылған. Ал сыныпқа жетекшілік еткені қазір мұғалімдерге 5000 теңге төленеді, оны 15 000-ға дейін ұлғайту ұсынылған. Жалпы ұстаздар қауымы үлкен үміт артып отырған осы педагог туралы заң жобасы бүгінгі басты тақырыпта да сөз болады. Ендеше сөз кезегін әріптесім Саламат Омашқа берейін және студия қонағымен сұхбатын бірге тыңдайық. Рахмет, Данияр. Кеш жарық, құрметті көрермен. Біз тақырыпты жалғастырамыз. Бүгін біздің студияның қонағы Қазақстандық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағы төрайымының орынбасары Айгүл Мұқашева. Айгүл ханым, қош келдіңіз студиямызға. Осы білім тақырыбын жалғастырайық. Мәселені ауыл мұғалімдерінен бастасақ, осыған байланысты. Жалпы ауыл мұғалімдеріне жер телімдерін алу және үйді жекешелендіру сияқты әлеуметтік бір кепілдіктер қарастырылыпты осы ұсынылған мәселе бойынша. Осы туралы нақтырақ айтып берсеңіз. Кеш жарық, иә. Бұл заң жобасында осындай нормалар қаралған, бірақ та осы нормалар қол астындағы қазіргі қолданып жүрген білім және білім туралы заң жобасында да бұл нормалар бар. Бірақ та бұл нормалар әлі күнге дейін дұрыс орындалмай келе жатыр. Сондықтан біз енді мынау педагог мәртебесін көтеру осындай жұмыспен айналысқасын, заң жобасы қабылданатын болғасын, елбасының тапсырмасымен бұл нормаларды біздер заң жобасына кіргізіп отырмыз. Енді мынау ауыл мұғалімдеріне қатысты, қазіргі уақытта біздің ауылдық жерде жасайтын ұстаздарымыз қалалық жерде жасайтын ұстаздарға қарағанда 25% артық
жалақы алады. Және де заң бойынша мынау жергілікті өкілетті органдарға солардың шешімі бойынша ауылда жұмыс жасайтын ұстаздар оларға коммуналды төлемақылар төлену керек, бірақ та өкінішке орай олар қазір дұрыс орындалмайды. Енді осы заң жобасында бұл да қайттан осы мынау жергілікті өкілетті органдардың наусматрение дейміз ғой, соған берілген. Осы заң жобасы қабылданғасын енді жергілікті өкілетті органдар бұл осы нормаларды орындайды деп біз сенеміз. Енді тағы бір осы ұстаздарға қатысты бір мәселе, мысалы магистр, доктор немесе PhD доктор атағы бар ұстаздарға үстемақы төлену жайында не айтасыз? Жалпыға бірдей қандай үстемақылар қосылады? Саусақпен санап айтып берсеңіз. Бұл енді бұл да мынау PhD доктор дейміз, ғылыми дәрежесі бар кандидат дейміз, доктор дейміз, оларда мынау қазіргі білім туралы заңда төлемақылар көрсетілген. Енді мынау білім туралы заңға өзгерістер енгізіліп жатыр. Мынау заң жобасына да кіргіземіз. Мысалы, профиль бойынша PhD доктор, сосын ғылыми дәрежесі бар кандидат дейміз, ғылыми кандидаты, оларға осы бірінші қаңтардан бастап 17 еселенген МРП МРП төленеді. Ол қазіргі енді 2525 теңге болса, оны енді 17-ге көбейткенде 42 мыңнан астам теңге болады. Ал енді ғылыми дәрежесі бар доктор наук болса, онда бұндай оқытушыларға, педагогтарға 34 еселенген МРП төленеді үстемақы. Ол енді 84 мыңнан асады. Және де біздер осы мынау жұмыс тобында енді кеше айтылды, 60-тан астам жұмыс тобының мүшелері бар. Кәсіподақ енді өз тарапынан бізге өте көп хаттар түседі, мынау жоғары оқу орындарында жасайтын ұстаздардан, педагогтардан. Сондықтан біздер мынандай ұсыныс бердік. Ғылыми атағы бар профессор және қауымдастырылған профессор немесе доцент дейміз, осындай педагогтарға қосымша үстем ақы төленсе деген. Оны енді рахмет бүкіл осы жұмыс тобындағы мүшелер қолдап, министрлік қолдап, сондықтан бұл норманы біздер заң жобасына кіргіздік. Енді қандай мөлшерде төленетін оны уәкілетті орган өзі шешеді. Түсінікті, Айгүл ханым. Енді сіздердің мына кәсіподақ туралы айтсақ, жалпы сіздердің кәсіподаққа түсетін шағымдардың көбісі не мәселе бойынша? Педагогтарды, ұстаздарды, мұғалімдерді қандай мәселе алаңдатады? Және сіздерге түскен шағымдар шешімін тауып жата ма? Әрине, бізге өте көп шағым түседі. Мысалы, осы мынау 18-ші жылдың бірінші жарты жылдығында бізге 1124 шағым түсті. Біз енді бүкіл осы шағымдарға жауап береміз. Және де 8339 консультация бердік. Көбінесе түсетін шағымдардың енді 90% десем, бұл жалақыға байланысты. Жалақы дұрыс есептелінбеген. Жалақыларын біздердің мынау құқықтық қызметтің жұмысшылары есептеп береді жалақыларын. Және де мынау мысалы заңсыз жұмыстан шығару. Мынау 18-ші жылдың бірінші жарты жылдығында 27 білім қызметкерлері қайтадан жұмысқа қабылданды осы кәсіподақтың араласуымен. Және де 68 ұстазымыз мынау заңсыз жұмыстан шығарудан біздер алып қалдық. Солардың шағымы бойынша. Және де енді мысал деген жұмыс берушімен тіл табыса алмаса, онда әрине біз сотқа дейін барып өзіміздің мынау кәсіподақ мүшелерімізді қорғап береміз. Ал мына артық жұмысқа салу, мәжбүрлеп айналыстыру, газетке жаздыру өз еркінен, сондайлар бар ма? Ондай да шағымдар өте көп түседі. Біздер ондай ұстаздарға да көмектесеміз. Себебі білім және ғылым министрінің әдейі осыған байланысты приказы бар. Сондықтан дейтін мынау жұмыс берушілер біздің ұстаздарымызды
басқа жұмыстарға тән емес, тыс емес оларға жұмыстарға тартуға оларға, оларды болмайды. Енді мынау заң жобасында оны біздер кіргіздік нормаларды жұмыс тобы, бәрі бізді қолдау отыр, министрлікте мынау ұстаздар қауымы да осында енді норманы бұзса, онда жұмыс берушіге айыппұл салынады. Біздің аз ғана уақытымыз қалыпты, соңғы сұрақ, қысқа нұсқа жауап берсеңіз, сіздер ұстаздарға мемлекеттік наградаға тағайындауды ұсыныпсыздар. Ол қандай марапат және кімдерге беріледі? Осыны айтып кетсеңіз. Енді жұмыс тобында біздерде осы жөнінде көп айтылды, көп ұсыныстар болды. Қазақстан Республикасының заслуженный педагог Республики Казахстан деген. Осындай міне мемлекеттік марапатты ұсынып отырмыз. Оны біздің әлеуметтік әріптесіміз қолдап отыр, мына үкімет тарапынан да қолдап отырған сияқты, депутат корпустары да қолдап отырған сияқты. Бұл марапатты осы мынау біздің еліміздің болашағын тәрбиелеуде, білім беруінде, осы білім саласына зор еңбек еткен ұстаздарға беріледі деп солай біз ойлаймыз. Енді әрине бұл енді өте үлкен деңгейдегі марапат, сондықтан біздің ұстаздар осы енді марапатқа лайықты деп мен өзім сенімдімін. Лайықтылары ие болады сол марапатқа. Қай ұстазды алсақты. Түсінікті, Айгүл ханым, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда қонақта болған қазақстандық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағы төрайымының орынбасары Айгүл Мұқашева болды. Мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Данияр, сөз сізде. Әңгімелеріңізге рахмет, ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Биыл жастар жылы. Елбасының бастамасымен жарияланған жыл тиісті жарлықпен ресми бекітілді. Жұртшылық жылы қабылдады, әсіресе жастар. Себебі көпшілігі осы жылы көкейтесті мәселелері шешіледі деп үміттенеді. Әлбетте, атаулы жыл атына сай деңгейде өтпей қалама деп алаңдайтындары да жоқ емес. Жастар жылын бос ұрандарға ешқандай пайдасы жоқ форумдар мен жиындарға, флешмобтарға айналдырып жіберудің амалы қайсы, жібермеудің. Ал не ескерілу керек, жастардың бүгінгі проблемасы қандай деген сауалдарға тілшіміз Армангүл Тоқтамұраты жауап іздеп көрген еді. Біз нейдің ерке тай, кішкен тай, ең еркесі. Бұл Мейірбектің отбасы. 10 жыл бұрын күн көріс қаммен оңтүстіктен Астанаға келген бойдақ жігіт қазір үш баланың әкесі. Үйдің берекесі де, мерекесі де осы балалар. Тек ұрпағының өз үйінде емес, бөтенің босағасында өсіп жатқаны жанға батады дейді отағасы. Пәтер жалдап тұрамыз әлі осы күнге дейін. 2008-ден бері. Сол үш баламызда жалдамаған пәтерде дүниеге келген. Осы жылында, жастар жылында, жастарға пәтер мәселесін шешіп берсекен деген арманымыз бар. Жас отбасылар үшін қазір баспана өзекті мәселе. Осы ретте мемлекет 7-25-25 бағдарламасын бекітті. Сәйкесінше пәтер алу жеңілдеді. Жастар үшін де тиімді тұстары жетерлік. Бірақ бұл жерде ескеру керек, ол қандай топтағы адамдар алады. Ол үшін жалақысы 200 мыңнан жоғары болу керек. 200 мыңнан артық жалақы немесе 250 мыңнан артық жалақы бұл тек нац компанияларда немесе үлкен жұмыс орнындағы адамдар ғана қол жеткізіп жатады. Көкейкесті проблема биыл жастар жылында шешімін табады. Құзыреттілер арнайы жол картасын әзірлеп, 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасын әр өңірдің жағдайына сай бейімдемек. Мысал ретінде Батыс Қазақстан облысында Ақжайық жастар деген бағдарлама қабылданады. Шымкент қаласында осы жылдан бастап осы 7-20-25-нің аясында 7-10-25 бағдарламасы қабылданды қосымша. Бұл дегеніміз жас отбасыларға қолдау деп. Солтүстік Қазақстан облысында әзірленіп жатыр, Ақтөбе өңірінде әзірленіп жатыр, Маңғыстау өңірінде қазір әр ауданда жастар ресурстық орталықтарда open space түрде ашылады осы жастар жылының аясында. Жол карта жастарға тиесілі нақты 5 өзекті мәселені қамтиды. Үйден бөлек білімге қолжетімділікті арттыру мақсатында гранттар көбейеді, ал отбасылық құндылықтарды насихаттауда дағдарыс орталықтары жастарға тегін қызмет көрсетеді. Сондай-ақ жер-жерде жастар сарайлары салынады, салауатты өмір салты насихатталады. Қысқасы, жастар жылына тікелей жауаптылардың сендіруінше атаулы жыл айқай-шу жалаң ұрандармен емес, нақты істермен есте қалмақ. Жастарға арналған жол картасы әлеуметтік әлжуаз мүмкіндігі шектеулі әсіресе ауыл жастарына бағытталып отыр. Сәтін салса, биыл талай жас жеке баспана, тұрақты жұмыс және сапалы білімге қол жеткізеді. Ол үшін мемлекет барлық жағдайды жасап отыр. Әлбетте, жастар да жауапкершілікті сезініп, ел үшін ерінбей еңбек етуі тиіс. Армангүл Тоқтамұрат, Бақтияр Омар, Ұлттық арна.
Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры жалпы құны 470 миллиард теңгеден асатын бизнес бастамаларды қаржыландырды. Атап айтқанда 21 мың жобаның іске асуына атсалысқан. Бүгін мекеме басшылары өткен жылға атқарылған жұмыстарына есеп берді. Айтуларынша соңғы жылдары мемлекеттік қолдау тетіктері айтарлықтай жетілдірілген. Нәтижесінде несие өтінімдерін қарау мерзімі қысқарып, құжат жинау процесі оңтайландырылды. Жаңа жылдан бастап IT шешімдер енгізілмек, бұл ретте даму қоры электрондық үкімет порталының мүмкіншіліктерін молынан пайдалануды көздеп отыр. Кәсіпкерлердің көпшілігі несие рәсімдеу үшін әлі де болса құжат жинау кезінде түрлі қиындықтарға тап болып жатады. Құжат түгендеу шындығында күрделі процесс. Біз оны ескере отырып, кәсіпкерлердің құжатын электронды түрде қабылдауды ұсынып отырмыз. Несие рәсімдегісі келген кәсіпкер біздің сайтқа кіріп онлайн өтінім қалдырады. Біз оның құжаттарын электронды үкімет қызметі арқылы түгендеп, банктердің несие сөресіне жөнелтеміз. Журналистика бүгінде ең қауіпті мамандықтардың біріне айналды. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының мәліметінше соңғы 10 жылда әлемде 1200 журналист мерт болған. Бірі Ирак, Сирия, Украина сынды әскери қақтығыс аймақтарында қаза тапса, енді бірі шындықты айтып, сыни мақала жазғандар үшін тапсырыспен өлтірілген. Журналистердің ерен еңбегін көпшілікке паш ету үшін жылда World Press Photo, яғни әлемдік баспасөз фото байқауы ұйымдастырылып отырады. Өткен жылдың ең үздік суреттері Бельгия жұртшылығының назарына ұсынылды. Штаб-пәтері Амстердамда орналасқан World Press Photo байқауының кеңсесіне былтыр 125 елдің фотографтарынан 73 мың сурет келген. Сапасы, мағынасы бірінен бір өтетін фотолардың арасынан үздігін анықтау қазыларға оңай болмапты. Бельгиядағы көрмеге сол үздіктерден іріктелген 160 сурет қойылған. Біз байқауда бірінші, екінші, үшінші орын алған фотографтардың суреттерін көрсетуге тырыстық. Бәрін сыйғызу мүмкін емес. Байқау спорт, табиғат, күнделікті жаңалық, қарапайым адамдар, өзекті мәселелер сынды бірнеше категория бойынша өткізілді. Мұндағы мақсат адамдарға ой салу. Жылдың ең үздік суреті осы. Үкіметтің саясатына қарсы ереуіл кезінде от қоранған венесуэлалық жеткіншекті Франс Пресс агенттігінің фотографы түсіріпті. Мьянма әскерінің қырғынынан қашпақ болып, аяусыз қырылған рохинджа мұсылмандары бейнеленген мына фотода үздіктердің қатарында. Сириядағы соғыстың кесірінен елдерінен безген мыңдаған босқынның Еуропаға жеткенше тартқан тауқыметі де көрмеде көрініс тапқан. Мына суреттер 2017 жылдың 22 наурызында Лондонда болған теракт кезінде түсірілген. Көлік тізгіндеген ланкес Вестминстер көпірінде жаяу жүргіншілерді қағып өтіп, салдарынан 5 адам қаза тауып, 40 шақты адам зардап шеккен болатын. Оқиға орнына дереу жетіп, шынайы ақпарат таратқан Reuters агенттігінің тілшісі осы суреттер үшін байқаудың екінші орнын иемденіпті. Латын Америкасындағы есірткі саудасы, қылмыстық топтардың әрекетін әшкерелеу барысында таспаға басылған суреттер де көпшіліктің қызығушылығын туғызды. Африка елдеріндегі ескі наным сенімге негізделген дәстүрлер еуропалықтарға жайдың оғындай әсер етті. Фотолар маған қатты әсер етіп тұр. Барлық жерде зорлық зомбылық. Әсіресе Африкада әлі күнге дейін әйелдерге кішкентай қыздарға көрсетіліп жатқан зорлық сұмдық. 6-7 жастағы қыздардың бойжетуін тежеу үшін сүт бездерін үтікпен күйдіреді екен. Мұндай надандықты осы жасқа келгенше естімеппін. Журналистердің рөлі мақсаты бұқараға ащы да болса шындықты жеткізу ғой. Біз еуропалықтар өз қазанымызда ғана қайнап, көп дүниеден бейхабармыз. Фотолардан шынайы өмірді көрсін деп оқушыларымды әдейі ертіп келдім. Бойларында ұлтқа, дінге қатысты алауыздық болмаса деймін. Өлім мен өмір арасындағы арпалыс, қыршыннан қиылған ғұмыр, шындық үшін күрес. Көрмеге қойылған әр суреттің өз тарихы бар. Әлемнің 45 елі мен 100-ден астам қаласында көрсетілетін көрмені 4 миллион адам тамашалайды. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Льеж, Бельгия. Енді бір фотокөрмеде ежелгі адамзат өркениетінің бір бөлігі көпшілік назарына ұсынылды. Бұл фотокөрме арқайым қалалар елі, кеңістік пен бейнелер деп аталды. Расында қола дәуірінің бірегей археологиялық ескерткіші топырақтан аршылғалы 30 жыл болған. Содан бері біраз тарихи сыр ашылды. Онда оңтүстік Орал мен үнді еуропалық және андрон мәдениеті болған. Сақтарда мекен еткен деген болжам бар. Себебі жер атауларының көпшілігі түрікше. Сонымен бірге көрмеде қазба жұмыстары негізіндегі ескі қала орындары сол кезде
жердегі сәулет көрініс тапты. Тағы 8 жылда бір рет кездесетін табиғат құбылыстарының сәтті түсірілген суреттері де қойылған. Арқайым Ресейдің Челябі облысының оңтүстігінде орналасқан, көрмені Ресей жаратылыстану ғылымдар академиясы мен Арарат халықаралық ғылым академиясы таныстырды. Мұның орны бөлек дейді мамандар. Себебі дәл осындай музейлер Германия, Франция жерінде ұйымдастырған дәл осы Архайм қаласы бойынша. Және Архайм қаласы мәдениетпен танысу үшін біз үшін өте керемет мәдени рухани жаңалық деп айтуға болады. Ақыл-ой спортының озығы қаршадай қазақ қызы Жансай Әбдімәлік 20 жасқа дейінгі шахматшылардың тізімінде көш бастады. Ол Эло рейтингі бойынша классика, рапид және блицте бірінші болды. Бұған дейін әлемдік рейтингте бірде-бір қазақстандық шахматшы бұл биікке көтеріле алмаған. Бұл тарихи жетістік. Айта өтейік, өткен жылдың қарашасында ересектер арасындағы әлем чемпионатында дебютін тойлаған Жансая Қазақстан шахматы тарихында ширек финалға шыққан алғашқы спортшы болды. Ал 90 айында рапид және блиц бойынша өткен әлем біріншілігінде жылдам шахматтан 6-шы орынды еленді. Ақтөбелік музыкант мүмкіндігі шектеулі балаларға домбыра үйретудің ерекше әдісін ойлап тапты. Арнайы әдістемелік құралын әділет министрлігінде тіркетіп, авторлық құқығын алған. Тәжірибелі маманның тобында қазір 15 бала бар, бірақ домбыраға қызығушылық танытқан балалардың қатары күн сайын артып келеді. Сонымен талапты ұстаздың ойлап тапқан әдісі қандай? Әріптесім Жақсыбек Кемал танысып келді. Өнерге деген құлшынысы 16 жастағы Манатты осында алып келді. Домбыран алғаш рет 2 ай бұрын ғана қолына алып, қысқа уақытта бірнеше күйде үйреніп алды. Болашағында өнермен байланыстырады. Кеншек күйін үйрендім, сосын деген Тепенгөк деген күйді үйрендім, Еркемай да тағы басқа деген жайлап күйлер үйреніп атым өзім жайлап, қысқадан нұсқа жайлап күйлер үйреніп атым өзім жайлап деген. Болашақта өзім домбырашы болғым да келеді және әнші де болғым келеді. Гүлсана домбыра үйрету әдісін алғашында балабақша тәрбиеленушілеріне арнап ойлап тапқан екен. Енді бұл әдіс мүмкіндігі шектеулі жандардың да кәдесіне жарап отыр. Ниет білдіргендер геометриялық фигуралар мен әртүрлі түстер комбинациясы арқылы ұлттық аспапта ойнауды тез меңгере алады. Дөңгелек, жұлдызша, жарты дөңгелек, үш бұрыш, төрт бұрыш. Бұл біздің саусақтарымыз. Саусақтарды қоюды осы арқылы білеміз. Және де мынадай қылып осы саусақтар арқылы әр шығарманы мен жазып беремін балаларға. Түстер бұлар ноталар. Гүлсананың арнайы тобында психикалық дамуы тоқтап қалған, аутизмге, эпилепсияға шалдыққан балалары бар. Жас ерекшеліктері де әртүрлі. Тәжірибелі маман олардың әрқайсысының мүмкіндігін ескере білет. Ата-аналар болса балаларының үйірмеге қатысқалы күрт өзгергенін айтады. Домбыраға алып келгелі енді бірінші сол домбыраға жүгіреді ғой. Сосын екіншіден үйде андай-мындай жаңағы бұрын жаңағы қолына алмаған тоқма тоқу өнерін бастады осы жақыннан бері. Соған қарап ойлайым, енді ол мына музыка жаңағы деген адамның жаңағы неге өмірге деген құштарлығын арттыра деген. Гүлсананың мақсаты мұндай орталықтарды еліміздің әр аймағынан ашу. Дегенмен әзір қолдаушы табылмай отыр. Сондықтан грант жеңіп алу үшін түрлі байқауларға да қатысып жүр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе. Ұлттық арна көрермендеріне тамаша тарту. Алдағы жексенбіден бастап, Ұлы дала сазатты жаңа музыкалық жоба эфирге шығады. Дәстүрлі музыканы ұлықтап, сол салада жүрген өнерпаздардың басын біріктірген бастама көпшілік көрерменнің көңілінен шығары сөзсіз. Музыка мәдениетін насихаттаған ауқымды жоба жөнінде толығырақ тілші материалында. Атадан балаға мұра болған дәстүрлі ән, жыр, термелер мен күйлерді одан әрі дамытып, өскелең ұрпаққа жеткізетін жоба. Осыдан 2 жыл бұрында ұлттық арна көрермендерінің назарына «Мен қазақпын» жобасы жол тартқан болатын. Ол жас өнерпаздарға үлкен сахнаға жол ашса, бұл жолы осы саладағы аға буынның шеберлігі мен өнері насихатталады. Дәстүрлі өнер жолында жүрген ағаларымыздың, апаларымыздың, біздің әріптестеріміздің орындауындағы осы өнерді бейне таспаға түсіріп, оны алтын қорға да сақтау. Бұл да біздің негізгі бір мақсатымыз болды. Неге? Себебі бейне таспаларды іздейтін болсаңыздар, 80-90 жылдардағы бір үзік-үзік әрбір жаңа видеоларды көріп,
кезіндегі біздің осы өнер жолында жүрген ағаларымыздың бейнелерін зор қыз деп тауып жатамыз. Ұлы дала сазы жобасының түсірілімі өткен жылдың қарашасында басталып, оның барысында 177 шығарма орындалды. Өнер шарасына 91 өнерпаз қатысты. Оның ішінде 16 термеші, 34 күйші, 39 әнші және 2 жыршы бар. Біздің ұлттық өнеріміз ол қазақтан өзге ешкімге керек емес. Біз осыны түсінуіміз керек. Қазақтың қазақылығы, қазақтың келешегі, оның барлығы осы шерімен шаттығын қақ бөліскен қазақтың қара домбырасының шанағына байланған. Біздің кіндігіміз осыдан үзіліп қалмау керек. Бүгінде ұмыт болған халық әндері мен қазақ композиторларының шығармалары да осы концертте орындалмақ. Ерекшелік сол. 17 бөлімнен тұратын жаңа музыкалық жоба апта сайын сағат 21:05-те эфирге шығады. Бір сағатқа созылатын сазды бағдарлама тамыз айына дейін жалғаспақ. Фариза Мұсақызы, Дархан Әлбек, Ұлттық арна. Осы тамаша ақпаратпен жұма ақпаратын қорытындылаймыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.